Айлакер қарға. Мұхит жағасына бір қартайған қарға жем іздеп келіпті. Ол тастың қуысында жатқан үлкен таңқы шаянды байқап қалады да тұмсығымен оның аяғынан шап беріп ұстап алады. «Ей, қарқ, депті сонда қарға. Сол кезде қарғаның аузындағы таңқы шаян жерге түсіп кетеді. Ол ақиқат. Ал басқа таңқы шаяндар қарғаны қорықпастан ұстап босатпапты. Іс насырға шабады. «Жарайды ендеше», дейді сонда қарға. «Сендерге енді қайтып тиіспеймін, мені босатыңдар». Ал таңқы шаяндар босатпайды. Сірә қарғаға сенбейтін секілді. Зәресі кеткен қарға оларды мақтай бастайды. «Қарқ, сендер қандай әдемісіңдер. Мен сендерді соншалық сүйемін. Егер қажет етсеңдер, өзімнің әпкемді сендерге әйелдікке берейін». «Нағыз таңқы шаяндар қарғаға үйленбейді», дейді таңқы шаяндардың бірі. Қалғандары осы пікірді қолдайды. «Қарқ, сендер не деген ірісіңдер», деп қарға оларды одан әрі мақтай түседі. «Нағыз таңқы шаяндарға аяқ қажет емес», депті қабағын түйе ең кішкентай таңқы шаян. Ал қалғандары тәкаппарлана теріс қарапты. «Енді не істеу керек?» депті сасқалақтаған қарға. «Су болса келе жатыр». «Ірі аулағыштар», дейді ол тағы да, «мені босатыңдар, суға батып кетемін». Таңқы шаяндардың бірде-біреуі елең етпепті. «Шіркін таңқы шаяндар, қор болған қайран бұлақ», деп күрсінеді ол. «Мен сендерге сол бұлақты сыйға тарту үшін келіп едім. Әлде қалай қысыр әңгіме айтып кетіппін. Қарқ. Неткен бұлақ, ол қайда?» деп әбігерленген таңқы шаяндар қарғаны қоя беріпті. «Жүріңдер, алып барайын», деп қарға күледі де қанатын қағып жағаны бойлай ұша жөнеледі. Бірен-саран батырлары оның соңынан ереді де өздерінің бақайларын тасқа қажатып қайтып оралады. Жағалауды бойлай ұшқан қарға кенеттен бір балықты көреді. Біреулер жоғалтып алған ғой деп ойлайды да оны тоя жеп ұшып кетеді. Күн көзіне жарқырай самғап бара жатады. Қауырсындарына жабысқан балықтың қабыршықтары күн көзінен жарқ-жұрқ етеді. Қарға жан-жаққа көз тастап, жағалауда бұрынғы іреп сойып жатқан аңды көреді. «Қарқ, деп қарға оның қасына келіп қонады. Аю басын көтеріп, «Қарға, саған не болды?» деп сұрайды таңырқай. Ал қарға, «Ғапу ет мені, аю, асығыспын. Көріп тұрсың ба, үсті басымды тазалауға да мұршам жоқ», деп жауап беріпті. «Соншама неге асықтың?» депті аю. «Әй, сен үлгере алмайсың ғой деп қорқамын. Ана жерде ол үйіліп жатыр. Егер біреулер талапайлап алып кетпесе, ол сенің бүкіл қысыңа жетеді». «Сен не жайында айтып тұрсың? Балық жайында ма?» депті аю. «Әрине», деп қарға да қуанып кетеді. «Тезірек жет, мен бұғыны күзете тұрайын». Аю балыққа жан ұшыра жеткенше қарға аспай-саспай бұғы етіне тойып алып ұшып кетеді. Әбден шаршап, ызаға булыққан аю қайтадан оралады. Ал қарға аюға қарасын көрсетпестен жағадан шалғай жаққа ұшып кетеді. Содан соң жидек жегісі келіпті. Балық пен бұғы етінен кейін жидек жаман болушы ма еді? Сол ұшқан бетінде қарға тиынға келіпті. Ол оның ұясының қасына келіп қонады да тиынды күтіп отырады. Ал қолында себеті бар тиын бұтаққа секіріп ұясына асығып келе жатады. Есігінің алдында отырған қарғаны көреді. «Жол берші, тақсыр», деп өтініш етеді тиын қарғаға. «Балаларым ашығып қыңсылап жатыр». «Оқай емес», деп қанатын бір серпіпті қарға сонда.
Біз бір-бірімізді талай жылдан бері көрген жоқпыз. Одан да қандай жаңалықтар бар, соны айтсаңшы. Біреулер аюды ашуландырыпты деседі. Естідің бе? Ол бүкіл дүниеге ызалы деседі. Қарқ, сен неге үндемей тұрсың? Мені балаларым күтіп отыр, жол бер, деп тиын тағы да өтініпті. Мен қазір ораламын, тамақтарын апарып берейін. Мен өзім де асығып тұрмын, депті ол тиынға. Сен үшін ғана аялдадым. Жидектерің қандай еді, бірінен бірі өткен. Қарға себетке көз қиығын тастайды. Ал тиын оған қарапты. Кел екеуміз билейік. Содан соң сені жидекке тойдырамын. Жақсы ма, депті тиын. Жақсы, деп қуанып кетеді қарға. Әттең, музыка жоқ. Мен де асығып тұрмын. Одан да жидектен бастайық та. Ха, деп қарқылдай күледі тиын. Сірә сен билей білмейді екенсің ғой. О не дегенің, деп өкпелеп қалады қарға. Біздің қарғалардың әуеншіл екенін білесің бе? Біз де, дейді тәкаппарсына тиында. Қане, мен ән шырқаймын. Сен биле, қалай билегеніңді көрейік. Қарқ, деп қарға қанатын қағына ұша жөнеледі. Мен көзімді жұмып жүріп билеймін, ал баста. Сөйтіп қарға көзін жұмып ағашты айнала ұшыпты, ал тиын сол сәтте зып етіп ұясына кіріп кетеді. Бұл қалай, деп қайран қалады қарға. Титтей болып алып айлакерлігін қарашы.